арақ шыбап келген, бажас екеуі төбелесіп, бажасының қарын жарып тастады. Пышақ алып бізді қуды, қашып жүрдік. Солар әкемізді танытып, пол жоғызады, бүкіл жатақханын жоғызады, бөлмесін жоғызады. Содан кейін сағат 9-дан аса бере араққа жұмсайды. Әгінің ақшасын аласап жүгіріп барып араға кеп бересің. Тейпке барғанда да көріп бада, фу, кто воняет деп орысын қыздар сөйтіп отырады. Мен өйтіп өмір сүргім келген жоқ. Кешке шай ішіп отырғанда апам, мен апамның қолына тәрбиеленгем, Зейнеп апам, сол қырманда істейді, қырманның бастығы, токтың бастығы, Ризаның баласы Алматыдан келіпті, осылай институт оқиды екен деп. Сонда институт деген сөзді бірінші рет естідім, ол не деп едім, ол сондай кейін өсесің, үлкен қала Алматыға барып, сондай оқу орнына түсуге болады деген, деп апам айтты. Сол менің көңілімде қалды. Сонда содан бастап армандай бастадым. Енді әдебиет, әңгіме кітапты көп оқитынмын. Қайтсем де мен кейін оқу бітіргеннен кейін, мектеп бітіргеннен кейін міндетті түрде Алматыға институтқа барам, соңынан түсем деген менде арман оянды. Соны кейін ақырындап кейін 5-6 сыныпқа келгенде институттың қандай оқулар бар, кім қайда оқып жатыр, қандай мамандық бар дегенді ақырындап оқып, ізденіп сұрастыра бастадым. Сол мен 6-ға бітірген кезде апам қайтыс болды. Соның кейін 7-8 сыныпқа келген кезде өзімен араласып жүрген достарыма ұсыныс тастадым, бәрін үгіттей бастадым. Сол 8 бітіргеннен кейін бәріміз оқудан шығайық, Алматыға барайық, қандай мамандықтар бар, қандай оқулар бар, болашақ қайда, соны зерттейік. 8-ші кластан енді не училищеге, не техникумға түсуге болады. Соның ары қарай институтты таңдап алайық. Әйтпесе енді біздің ауылдағылардың баратындардың бәрі селхоз институт болатын, соның кейін зооветеринар институт болатын, осы екі институтқа көбірек барды, оның кейін арасында біреулер пед институтқа баратын. Енді менің есімде біздің ауылдан бірақ директорды, мектеп директорының баласы Омаров Нұрлан деген политехникалық университетке түсті институтқа. Енді КазГУ-ге түсу деген ол үлкен бір қиял арман болатын, сол есімде жоқ КазГУ-ге. Сол мен кішкентай кезімде кімнің түскенін. Кейін менен екі класс жоғары оқыған Тұрысбеков Серікбол деген бір азамат түсті, сол кейіншегі де соған түсті. Бірақ 8-ші кластан ешқайсысын иә-иә деп келісті. Мен қазір Ануар, Қуат, тағы есімде жоқ, тағы біраз жігіттерді, балаларды көндіргем, олардың әке шешесі жем-жемге келгенде рұқсат бермей қойды. Ал мен енді апам қайтыс болған, енді ағам айттым, мен өзімнен үлкен ағам болған, сол апамның баласы алпысбай, мен осылай қалаға қайтсам енді барамын деп. Бірақ шындығында қалаға барғанға қаражат та жоқ болды, оған алатын киім де жоқ болды. Сол кезде мен туфлиім жыртылып қалды. Аяғымда мына сол кезде апалар киетін, үйге киетін бір тряпкадан жасалған домашний тапочка болатын. Неге екенін білмеймін, сол 76-шы жылдары сол бір мода болды. Сондай бір түрлі түсті аяққа домашний тапочка киіп жүру деген. Содан кейін мына барқыттан шалбар кию мода болды, велветтен. Кала-кала деп айтатын, балақтың әлесінде 30 сантиметр. Кеңдігі 30 сантиметр, мықыны мына тізесі қысқа болады да, сондай шалбарды бір ауылдағы бір тігінші әйел бар екен, үйіне тігеді, сол кісіге тіктіріп алдым сол шалбарды. Үстінде бір футболка болды, сол аяғында домашний тапочкамен сәлемет деген апайыммен бірге қала қайдасын деп тартып кеттік. Осы қалада мен Сәлімхат деген әкемнің ағасының, Рамазан атамның баласы, сол бір жерде тігін цехында жұмыс істеп, осы қалада тұрып жатты. Соны қара тартып сол сәлеметке барамыз. Ол кезде телефон жоқ, әйтеу адресін алып алдық. Семипалатинск көшесі 33-ші үй, 33-ші Б үйде тұрады екен, екінші автовокзалдың арғы жағында. Ал біз енді Үржарды ғана көргенбіз, Үржардың арғы шығып көрмегенбіз, апайым да, мен де. Содан сол Үржар Алматыға келіп, келсек ана апайым тұрмысқа шығып кетті. Ана бірақ үйдің иесі, мен сөйлесіп едік, бір бөлмені босатып берді, жанашып. Бір бөлмеде қыздар тұрды, бөлмеде маған босатып берді, бір художникпен айналысатын бауыры тұрады екен, осы бөлмеде тұрып. Содан кейін апарып Комсомол мен Космонавт көшесінің қиылысындағы индустриальный техникумды көрсетті. Міне, индустриальный техникум осы деп. Өйткені мен ана Лениншіл жас деген газет болатын, соған хабарландыру шығатын. Анандай оқу орны, мынандай оқу орын деп. Сонда маған аты ұнады, индустрия деген. Индустриальный техникум, сол жерде жиһаз жасайтын, мебельное производство. Соны кесіп алдым, әлесімде ұзын болып мынандай жарнама шыққан, соны қалтама сап алдым. Өйткені елдің бәрінің баратыны строительный техникум, пушно-меховой техникум, завод техникум. Осыған мен оның бірден тізімінен сызып тастадым. Мен елден ерекше болғым келді, бір осындай бір аты ұнады.
Соған барып тапсырдым. Енді ол үлкен оқиға, түрлі қалай бір бірінші емтиханға да бардым да, математикадан 5 алдым. Ал енді мына қазақ тілінен екінші емтихан болатын, одан құладым. Құлағанда емтиханға келмей қалдым. Келмей қалғаным, мен түнде сол ана үйдегі қожайынның баласымен отырған диванда ұйықтап жатқам, түн ішінде келіп, ол арақ шығып келген, өзі мықты политехті оқыған екен, кезінде бажасы екеуі төбелесіп, бажасының қарын жарып тастады. Біз сол пәтерде жатқан 3-4 қыз бар, бәріміз үйден қашып шықтық, аяқ киім киіп үлгерген жоқпыз, жалаң аяқ. Мен де ананың баласын көтере шықтым, ол енді ес ақылы жоқ, мас болған адам, пышақ алып бізді қуды, қашып жүрдік. Сонан кейін түнде оны милиция алып кетті, бірақ қайтадан алып келді. Сонан кейін үйдің ана хозяйкасы Рахат деген дүкенде істейтін, сол кісіні қарсы алдық. Таңға жуық терезеден кіріп қондық. Ана кісі ұйықтап қапты. Содан мен түс көріп жатыр екен, түсімде барып емтихан тапсырып тастаппын. Мен студент болдым деп қуанып жатырмын. Өйтсем ұйықтап қаппын, сағат емтихан сағат 10-да, сағат 9-дан аса ана кісі оятады, мен айтады: «Ей ақай, бармайсың емтиханыңа?» бар. «Ой, тапсырып келдім» деп қоямын. «Ой, тапсырғаның не? Қайда? Емтихан әлі басталған жоқ» деп. Сол кезде шошып ояндым, бірден жүгірдім. Енді мына Пастер көшесімен трамвай жүреді Цумның қасында. Сол Пастер көшесіне келіп, 4-ші трамвайды тосам ғой. Өйтсем барлық трамвай барады екен, оны мен қайдан білейін? 4-ші трамвайға отырғызғаннан кейін ауылдың баласы сонымен барып келіп жүргем. Келсем, кешігіп қаппын, емтихан басталып кетіпті. Сол кезде енді не істеймін, құладым деп 2 күннен кейін сол документімді алуға келіп, ана жерде қатты қайғырып тұр едім. Біреулер сөйлесті: «Не қып тұрсың ана мынау» деп. Енді көзімде мың жас тұр, айтым осылай-осылай емтиханға кешігіп қалдым деп едім. Мында жаңадан Қасенов деген директор келді. Сол кісіге барсаң, ол сені түсінеді, барып жағдайыңды айт. Сол кейін ана приемдегі адамдарға жалынып жүріп, сол директорға кірдім, жағдайдың бәрін айттым. Осылай-осылай мен мектеп жақсы оқыған, математикадан 5 алдым, осылай-осылай жағдай болды деп едім. Ана кісі бойы ұзын, сұңғақ денелі адам болатын. Сол кісі бүйтіп кнопканы басты да секретарына айтты: «Маған ана емтихан, қазақ тілінен емес, орыс тілінен емтихан, емтихан алатын мұғалім шақыр» деп. Бір толық денелі үлкен апай келді. Сол кейін айтты: «Мына бала емтиханнан қалып қапты, бір жағдайы болып, өзінен жеке қабылдаңыз» деп. Сол кейін ана кісі шықты, сол кейін келе жатырмыз, ана айтты: «Қайдан келдің?» «Семей облысы Үржардан келдім». Сол айтты: «Немене саған Семейден оқу табылмай қалды ма? Біздің басымызды қатырып осында келесіңдер балат арқылы. Оның кейін оқи алмай жүресіңдер. Мында кілең орыс оқиды сен сияқты, ауылдың қазағы оқымайды» деп. Басым салбырап келе жатырмын, жаздың күні бір бөлмеге кіргізді. Сол кейін алдыма диктант тастай салды: «Мә, мынаны тезірек көшір» деп. Сол кейін салып көшіріп келе жатырмын, бірақ жазуым енді құмырсқаның ізі сияқты, жазуым жаман. Жазып жатырмын, сөйтіп жатқан кезде ана қаламымның пастасы бітіп қалды. Пас жазбай қалды. Соған кейін тер басып кеткен әлгі қаламды үйтіп ішін жұлып алып, мына жақтан үрдеймін, үрдеген кезде анау шашырап қолымның бәріне сия жағылып, соған кейін әлгі мұғалімнің одан сайын жыны келіп: «Сен осылай енді ойлап отыр, мені бір таныс біреу звондаған екен» деп. «Өстіп келесіңдер, біздің басымызды қатырасыңдар, бәрібір бұны оқи алмайсың» деп. Енді оған мен қайтып айтамын. Соған кейін ақырын әйтеуір жазып бітірдім. Бітіріп едім, әкел зачетін деді. Оны қарағанда жоқ мен жазған диктантымды. Соны қарай айтады: «Қара, мына математикадан 5 қойып алыпты еще, мен саған 5 қоймаймын» деп 3-ті 10-7 қойып берді. Сонымен мен аттестатым енді бітірген 4-те астық болады, 4-те 3 па, соның 4-те 5. Ана 8 балмен мен тегінге түстім. Түскенмен маған стипендия берілмеді. Жатақханадан орын берді, бірақ стипендияға менің ана балым жетпей қалды. Сонымен оқу басталды. 8-ші класс бітірген балалар бірге сол 2-ші қабатта тұрдық, бірақ 3-ші қабатта, сол 2-ші қабаттың өзінде де әскерден келген 2-ші, 3-ші, 4-ші курстың балалары тұрды. Солар әкемізді танытып, пол жоғызады, бүкіл жатақханын жоғызады, бөлмесін жоғызады. Сонан кейін сағат 9-дан аса бері араққа жұмсайды. Енді басында кешке жақын араққа жұмсаған кезде сол жерде Рассвет деген тура қасында бір көшеден кейін бір азық түлік дүкені болды. Соған барып арақ әкеп береміз. Ал ол сағат 9-да жабылады, 9-дан 11-ге дейін орталық гастроном жұмыс істейді, центральный гастроном. Сол кейін аналар келіп есікті бір теуіп ашады да айтады: «Одна нога здесь, другая нога там, бегом» барып мына жағын 2 жартылы или 3 жартылы 4 жартылы арақ алып келесің, арақ әкемесең таяқ жейсің, өлімшіп сабайды. Әгінің ақшасын аласап жүгіріп барып арақ әкеп бересің. Солай күніміз өтіп жатты. Ауылға кетіп қалғым келді, өйткені көп таяқ жедім. Таяқ жеген кезде кейде ана стипендия алған кезде общежитияда қырғын соғыс, 30 сом стипендия аласың, жоғары курстың балалары келеді.
есік қаққанды ашпасаң, жүгіріп кеп есікті екі тепкен кезде етік шалқасынан түседі. Сол кезде жеп отырған тамағыңның бәрін тартып алады, ақшаңды тартып алады. Сол кезде ағама хат жаздым. Алысбай ағама, мен мында ұрады, соғады, енді шаршадым, мен қайтайын деді. Сол кезде маған хат жазып жіберді. Оқудан сізге ешкім шыққы деген жоқ, өзің шығып алдың, келсең мал бағасың деп. Ауылға барып мал бағу мені ондай болашақ қызғанша қызықтырмады. Сол кезде не болса шыдайым деп шыдадым. Серік Досбаев деген екеуміз бірге тұратынбыз бір комнатта. Есікті сындыра бастаған кезде екеуміз екінші этаждан топ етіп жерге секіріп үйреніп алдық. Секіріп түсеміз де, сол Комсомол көшесінің бойымен түнде жүреміз. Ана іште әбден тынып қалғанша. Ана шам жанып тұрады, трамвай демейді, соған жүреміз. Болмаса 30-шы автобусқа отырып аламыз да, барып бірінші Алматыға барып ұйықтаймыз. Вокзалға барып. Баратын жер бастар тау жоқ. Енді жейтініміз қаранан, қаранаға маргарин жағып жейміз, 16 тиындық қаранан. Сонымен ақша таусылған кезде мына ет комбинатында барып жұмыс істедік. Жұмыс дегенде енді қандай жұмыс береді? Ана қан жынды боксыдік шығарамыз күн бойы телешкімен. Сол шығарғаныз күндізгі күн шығарасыз, кешке 10 сом бір қызыл құлақ ақша береді. Ол үлкен ақша енді. Өйткені біздің степеніміз 30 сом. Сол 10 сом енді бір аптаға, бір жарым аптаға жетеді. Әуелі киноға баруға жетеді. Өйткені енді нан 16 тиын. Маргарин бір 40-80 тиын, сол маргарин аласың, рожки аласың, рожкимен соны картошка сатып аласың базардан барып, сонымен газ электр плитамен тамақ пісіріп, түсте барып пирожки жейсің. Ол пирожки енді бір 7 теңге ма, 12 теңге, әйтеуір тамағыңа жетеді сол 10 сом. Бірақ ана боксыдық шығара-шығара мына тырнағының астына түгелін ана сасық иіс сіңіп қалады екен. Сонымен оны еткенім, ескерген кезде сасық болып тұрады, қанша жүрсең кетпейді. Автобусқа барып тұрсаң, қасың адам тұрмайды. Бір 3-4 метр адамдар сені бір әгі бомж подвал жатқан адам сияқтысың. Ананы бүйтіп қолымды бүйтіп жүретін мен үнемі. Қолтығыма тығам, ана еш шықпасын деп. Тегіпке барғанда да көріп қалады. Фу, кто воняет деп орысын қыздар сөйтіп отырады. Бірақ сол қиыншылыққа шыдадым. Сонымен екінші бір есімде қалатын оқиға. Мен артық партада отырдым. Менен математикадан бәрі көшіріп алады. Мен математиканы өте жақсы оқыдым. Көшіріп алғандарға 5 қояды да, маған 3 қояды. Өйткені мұғалім енді тақтаға шық деген кезде орысша білмеймін, Мұқағалидің өлеңін жаттаған сияқты жаттап аламын. Тарихтан болсын, кез келген сабақтан жаттап аламын да, ананы сөзді ұмытып қалған кезде тоқтап қаламын. Ары қарай дальше не знаю деп айтамын. Өйткені ана ротты шатастырамын да, он дегенде ана деп айтамын, акцентім керемет. Ана орыстың қыздары мысқылдап күреді. Бәрі тырнақтарын бояп алған, кірпіктерін бояп алған, жақсы киінген орыстың қыздары, соған намыстанамын да, негатив деп айта саламын. Сонымен үшпен оқыдым. Сонан кейін математикадан ойлайды екен, мен аналардан көшіріп алды деп. Енді әдетте техникумға жақсы оқыған балалар келе қоймайды көбінесе. Сабақ үлгерім, орташалау, солар балалар келеді де, қаланың балалары да. Сондай қиыншылықты көріп өстім. Сонда бір күн арт жақта отырғанда орыс қыздардың әңгімесін түсінемін. Орыс қыздар айтып отырды. Айтыратын, я выйти бы замуж за богатого, машинесі бар, осындай бай біреуге күйеуге шықсақ деп сөйтіп армандап отыратын. Мен андай енді киімімде нашар, тамағымда нашар, сон кейін бірақ машинені солар білем, ай сайын тиын жинап жүріп алады. Айлық қанша, 150, ары кеткенде ең мықтылар 200 сом алады, содан 30-40-50 сомын өзі ішпей жемей жинайды. Өйткені машине 7000 рубль тұрады. Енді ең арзан машине 5000 рубль. Сол тиындап жинаған мен өйтіп өмір сүргім келген жоқ. Сол кезде менің үстімде бір андай бір жолақ-жолақ ақ футболка болған. Артық партада отырған, әлі есімде қасымда Игорь Шевеляков деген отырды, мына жақта Кузьмин деген, Володя деген жігіт отырды. Сол кезде ойланып отырып, өзіме серт бергем. Ешқашан енді менің балаларым болады, менің балаларым дәл осы мен сияқты мынандай жоқшылықта, қайырсыздықта өмір сүрмейді. Енді қалайда мен бір ауқатты бала боламын, ауқатты адам боламын. Қайткен күнде де мен жақсы өмір сүремін деген өзіме серт бергем, бірақ қалай оны жасаймын? Қалай оқатты болам, кім болам, ол менің есімде жоқ. Менің бала кездегі естелігім осы. Бір рет сол 4-5 сынып оқып жүрген кезде, 12-13 жастағы кезде қайтсем де жоғары оқу орнына түсем, Алматыға барам деген өзіме серт қойдым, сол орындалды. Артынан мен архитектурный строитель институтын бітірдім сырттай. Соның кейін сол отырған кезде мен тиын санамаймын. Мен әйтеуір тиын санап жинап жүріп машина алмаймын, бірақ мен бай адам боламын деген. Кейін оған да қол жеткіздім. Сондықтан мен жастарға көп айтатынмын, адам қиялдау керек, армандау керек, болашағын көз алдына елестету керек. Сол сенде, ол сенің мына темірқазығың болады да,
Енді адасқан кезде темір қазықты түнде қарап тауып алсаң, темір қазық ешқашан орнынан қозғалмайды. Басқа жұлдыздар орнынан қозғалып тұрады, ал темір қазық полярная звезда тұрады. Ол сенің темір қазығың болды, сол армандар. Армандаңдар. Мұқағалидың өлегімен аяқтағым келеді. Арманда балам, арманда, арманда барам, ақтық демін қалғанда. Бүкіл дүние барлық жалған, бар ғалам жадыңда ұста, жаралған тек арманнан өмірінің аяғы жоқ, басы жоқ, өлген артық армансыз болып қалғаннан дейді. Арманы жоқ адам қанатсыз құс. Армансыз болсаң, онда өмір сүрдің деп айтпай-ақ қой. Арман адамға ішкі қуатын береді. Армандаңдар.